Енді Қазақстанда майнингке салынатын салық көбейеді. Себебі биткоин немесе басқа криптовалюталарды өндірушілердің мемлекетке төлейтін салығы мардымсыз. Дәл осылай мәлімдеген президент Қасым-Жомарт Тоқаев жауаптыларға бұл саладағы фермаларды анықтап, кеден мәселесін реттеуді тапсырды. Алайда еліміздегі блокчейн және дата орталық индустриясы қауымдастығы заңды түрде тіркелген майнингтік компаниялар үшін бұл шешім тиімсіз дейді. Жалпы Қазақстанда бұл саланың болашағы бар ма? Айолым көлжігіт зерттеп көрді. Үкіметтің кезекті кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев елдегі энергетика кешеніне қатысты өзекті мәселелерді қарастырды. Соның ішінде әсіресе криптовалюта өндірумен айналысатындардың мемлекетке төлейтін салығы мардымсыз екеніне басымдық берілді. Ал бұл экономиканың дамуын тежейді. Себебі майнерлер электр қуатының әр киловатына 1 теңге ғана төлейді екен. Сондықтан президент қаржы мониторинг агенттігіне елдегі бүкіл майнинг компанияларын анықтауды және жағдайды жан-жақты қарауды тапсырды. Нельзя замалчивать роль цифрового майнинга. Криптовалюта өндірісінің әлеуметтік экономикалық әсері аз, жаппай жұмыс орындары құрылмайды, нақты өнім жоқ. Сонымен қатар бұл сала электр энергиясын бірнеше облыс сияқты пайдаланады. Кейбір жосықсыз криптовалюта өндірушілер халыққа берілетін тарифтерден төмен тарифтерді пайдаланады. Импорттық жабдыққа салықтар мен баж салығы төленбейді. Ең бастысы, бұрынғы ресурстарды сарқып ақша тауып жатыр. Жалпы елде биыл 1 қаңтардан бастап криптовалюта өндірумен айналысатындар мемлекетке салық төлеуге міндеттелген еді. Енді алдағы уақытта салық құны көтерілетін болады. Бұл ретте жауаптылар майнерлердің техникалық шарттары мен лицензиясын тексеріп, 15 наурызға дейін есеп беруі қажет. Барлық криптовалюта өндірісін анықтап, салық және кеден мәселелерін тексеріп, техникалық келісім шарттарды сондай-ақ, қызметтің басқа да аспектілерін мұқият зерделеу қажет. 15 наурызға дейін есеп беруді тапсырамын. Президенттің айтуынша, мемлекет заңды жұмыс істейтін майнерлерге қарсы емес, алайда оларды кірісін жасырмай салықтан жалтармауға шақырып отыр. Жалпы бұл салада жұмыс істегісі келетіндердің тиісті лицензиясы болуы қажет. Сондай-ақ тариф бойынша электр қуатын алып, кірістерін декларациялауы және жасыл энергетика жобаларын іске қосқан абзал. Получать электроэнергию по адекватным тарифам. Қазіргі мөлшерлеме электр қуатының 1 киловаттына 1 теңге мардымсыз. Үкіметке бұл салықты тез арада еселеп көтеруді пысықтауды тапсырамын. Үкіметке цифрлық майнинг жұмысын реттеу және дамыту бойынша толыққанды шешімдер пакетін әзірлеу керек. Нәтижесін 1 сәуірге дейін күтемін. Алайда сарапшы мамандар бұл мәселені жан-жақты зерделеу қажеттігін алға тартып отыр. Еліміздегі блокчейн және дата орталық индустриясы қауымдастығы салықты қаншалықты ұлғайтқанымен бұл заңды түрде тіркелмеген майнингтік компанияларға әсер етпейді дейді. Сондықтан олар президентке жеке тұлғалар үшін энергия тұтыну нормаларын енгізу қажеттігі туралы ұсыныс хат жолда үлгеріпті. Президенттің майнерлерге салынған салықты еселеп ұлғайту жөніндегі бастамасы іс жүзінде мемлекеттік органдардың белгілі бір позицияны ғана ұстап отырғандығымен байланысты. Бірақ мемлекет басшысына бизнестің ұстанымы олардың сұрауы жиі жетпей жататынына жасырын емес. Айта кетейік, Қазақстанда 2022 жылдан бастап цифрлық майнингке салық енгізілген болатын. Бұқаралық ақпарат құралдарының мәліметінше, Қазақстан криптовалюта өндіруден әлемде Америка Құрама Штатынан кейінгі 2 орында тұр. Аяулым Көлжігіт, Алматы телеарнасы.